баршақтарыа сәлем сіздермен бірге мен эндерсон және достар бүгін біз сіздермен бірге дамыған майнкрафты жалғастыратын боламыз достар и және де бұрынғы бөлімде біз сіздермен бірге сиқырлы құпия сундукты таптық достар ал бүгінгі бөлімде мен сіздермен бірге мобтар фермасын көрсететін боламын достар бұрынғы бөлімде яғни пока что сол бөлім біткеннен кейін достар мен видео түсірудің алында достар сіздерге мобтар фермасын құрастырып қойдым достар яғни бұл бізде кімдер білмесе яғни бізде мына жақтарда зомби скилет әрбір разный құбыжық құбыжықтар короче осы ішінде болады да мына төменге түседі де бізге олардың луттары шығып жатады достар оның пайдасы қандай десеңіздер достар яғни оларда бір заттар шығып жатады яғни осындай морковь болсын железо кстати тоже пайдалы нәрсе және де тағы да тағы да осындай сияқты порох деген сияқты нәрселер шықса біздерге соның пайдасы өте көп үкі десек те болады мысалы например порох арқылы біз тиінтер жасауымызға болады ал скелеттің ә... кост арқылы біз оған например итке бере аламыз там например еще содан кейін сол порох сол порох арқылы мына біз өсіре аламыз и короче өте мықты мықты болайын деп тұр сондықтан да әрине осыған лайктарыңыз басып кетіңіздер арнамызға тіркеліңіздер және де давайте енді біз өзіміздің фермамызды көшейік енді біздің конструкциямыз осындай болады яғни давайте біз қазір мына сундуктың ішін қарайық бізде мына жақтарда үш стрела бар алты кос және де екі порох яғни мына жақтарға бізде түсіп бастады яғни оның құрастырылымы осылай болады енді ең басында осылай қарап отрсам біртүрлі болып дұрыс но бірақ осы нәрсенің пайдасы енді шынымды айтсам тоже бар иә көп пайдасы бар десекте болады біз қазір если что достар новый снамшотты ойнап жатырық ә, бұрында біз ә, снапшот 21 W v в деген сияқты ә, снапшотты ойнаған екенбіз ал бүгін енді біз жаңадан шыққан снапшотты ойнайтын боламыз яғни ол бізде ә, 21 w дабл деген снапшот деп аталады екен так мен қасыма мына зомби келе екен давайте қазір мен сіздерге бірінші қалай қарайсыздар қазір мод спектатор арқылы сіздерге көрсетіп жіберейін ба бұл нәрсе бізде қалай құрастырылғанын қалай кім ну давайте лучше қазір жасап жіберйікші шыныен давай мен гейм мод спектатор модына көшейін ешқандай достар креатив деп ойлап қалмаңыздар просто спектатор мод арқылы мен сіздерге өзімнің фермамды көрсетейін деп едім яғни мінекей көріп тұрғандарыңыздай бұл бізде фермамыздың іші мінекей бізде мына жақтарда әрбір жан жақтарына су құйып қойдым ол неге десеңіздер яғни бол арқылы осындай пауктар ол жарға мініп кетпесін деп мына жақтарға су арқылы мына жаққа кіру үшін Я, yeah, сондықтан сол осының барлығы жасалынды және де бізде мына жақтарда яғни көріп тұрғандарыңыздай мобтар мына жақта спамитс етіп кетуі мүмкін яғни олар любой момент бір ос жақтарда осы жақтарда осы жақтарда осы жақтарда спамнитьс етуі мүмкін де және де осылай жүреді жүреді де мынаны блок деп ойлап қалады ішіне секрет, және де осы су толқыны арқылы осы тесікке баратын болады және де осы тесікке секіреді де достар мінекей осындай расстояниеде ол әрине өліп қалуы мүмкін и және де осының ішінде воронканың үшін түседі де және де содан кейін мына жаққа түсетін болады достар яғни осы жаққа түседі и все біздің мінекей осындай сияқты мобтар фермасы шығатын болады яғни yani, достар көріп тұрғандарыңыздай ол әрине бізде мықты осындай ферма болмайды но бірақ енді конечно же бізде оның пайдасы да бар яғни yani, конечно же достар оның еще проработанный улучшеный версиялары да бар достар бірақ оны жасау үшін достар маған наверное где то бір күндей наверное заттарды или немесе білмеймін өте көп наверное майнкрафтың ішінде отыру керек шығар ол барлық заттарды добывать ету үшін достар себебі онда мен енді оның бірінші добычны өзі де қиын енді яғни осындай көпшілік ресурс және де қатар мен оны еще құрастыруының өзі өте көп уақыт алып кетуі мүмкін достар сондықтан да в общем мен осындай упрощенный легкий түрін жасадым сіздер де сол упрощенный түрін жасайтын шығарсыздар мінекей осындай сияқты бізде коробка иә мындай сияқты бізде любой болсын нне қой, қойып қоюыңызға болады яғни люкты мен осындай люкты қойып қойдым там жалпы менің фермам емес жалпы достар ол бізде осындай классический майнкрафтерский ферма дейді ғой сондай сияқты ферма и және де оны мен конечно же басқа түбірлерден қарадым сондықтан достар комментарийге жазып жібермеңіздер тоже сен біреуден алдың деп анау мынау яғни мен өзім подтвердить еттім яғни осыны мен басқа біреуден алдым и және де енді осындай сұрақтар болмайтын шығар деген ойдамын давайте қазір біз енді өзіміздің выживаниемызға көшейік бізде мына жақтарда давайте сіздерге аузар көрсетіп жіберейін мен мына ета не өзгертіп жібергенімі яғни мына жақтарда мен ә, өзімнің мал шаруашылық жаққа жол қосып қойдым және де мен кстати оны аздап освещениясын көтерейін деп едім мына жақта че то мобтар әлі жатыр ғой походу күн шығып еді бірақ мынау мобтар әлі кетпей жатыр так ладно мына жақтарда ә, бізде железный фермамыз жақсы жұмыс жасап жатыр әлі перезагрузить етіп қажетпес достар және де давайте мен мына жақтарға факел қойып қояйын чтобы освещение болсын деп Айтпесе, мына жақтарда бізде ә, тем, темно болып тұр Лана, давайте енді біз мына жақтарды тексеріп шығайық та ема осы жаққа бар ғой маған мопты добавить ету керек еді себебі бізде шынымды айтсам жоқ, реально етіреліні а мынау жиді ма а жоқ мына семена пшеницы жемейді екен просто маған комментарийде бір жазып жатыр еді яғни егерде жылқыларға семена пшеница берсең ол оны жиді деп бірақ ол ондай емес екен ладно давай қазір біз размножениемен айналсақ. давай пшеница мен семена пшеницы алып алайын және де размножениеға көшейін ал так мысалы бір тауққа, бір тауққа, бір тауққа, бір тауққа и және де бір, бір, бір ой ой екеуіне берейік және де тағы да біреуіне берейік ал мінекей көп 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 көп, көп, көп. мына жақтарда бізде мобтар шығып жатыр давайте мынаны алып тастайық лучше себебі қазір проблема болады шыныменде давайте жұмыртқаларын алып кетейік он екі жұмыртқа шықты базар жоқ он екі жұмыртқа бізге керек и және де мына жақтарда мен енді конечно білмеймін олар енді қалай размножать етуге болады кен, но екен мына екеуін себебі че то сол ютубтан аздап қарап көру керек екен или хотя сіздер жазып жіберіңізе болады комментарийге қалай қалай мен және де бәріне ал берейін ал тамақтарын ал так маленький сиырлар шығып жатыр қораны үлкейтіп жіберу керек кстати комментарийге жазып отыр қораны үлкейтсейші деп бірақ достар үлкейт дегенде білмеймін маған лично осындай қоралар айт. яғни осындай маленький такой не емес үлкен емес дарбиып тұрған емес прям әдемі болып тұр но ладно көрерміз оны алдағы уақытта мүмкін улучшить де шығармын және де біздің ауылымыз енді аздап үлкейіп бара жатыр иә шынымен жақсы болып жатыр если что анау измерение де да бар бізде ә, адские измерение де да бар бізде үйіміз жалпы соның ішінде де және де мынау как обычно біздің стивтің измерениясында да бізде нормальный үйімізде бар также мен ойлап тұрған достар мынау үйдің этажын көтеріп жіберетін де шығармын ә, келесі бөлімдерде мүмкін сіздер көріп қалуыңызда мүмкін сіздер менің фермам уже жайлап жайлап мүмкін үйім дегенім және давайте қазір біз золоченный Чоны чернит деген блокты тексеріп қарай ал не істеуге болады ол арқылы мен соны түсінбедім кстати және де давайте кстати біз подзорный труба жасап қарайықшы өзімізге себебі мен жақта бізге бір оскол кометист арқылы біз өзімізге ә, мына нәрсені жасай аламыз вот осы нәрсені жасай аламыз осы нәрсе маған реально ұнайды себебі мынау арқылы біз алыста болып жатқан нәрсені қарауымызға болады без оптифайны достар және де енді сол иә кстати удобный нәрсе мінекей мысалы мен мына мына мысалы ферма жасап жатыр ма жасап жатқан жоқ па соны мен мына жақтан қарай алмаймын брат и және де мына жақты да сол қарап жіберуге болады удобный ә. нәрсе кстати мына мына жаққа короче бізге бір мобты алып келу керек и және де мына жаққа да солай моб алып келу керек так мына ферма все пока что окей болып жатыр жақты жақта тоже окей мына жақта бәрі поспелый яғни бәрі нормально болып тұр достар біздерде и енді иә мына нәрсенің пайдасы көп енді шынымды айтсам себебі маған енді мына жақтарда аптифайн жоқ қой енді осы снапшот версияларға и маған сол енді шынымды айтсам ә, осы нәрсе маған пайдасы көп әкелуі мүмкін ладно тағы да двайте қарап қарайық мына жерте грамотовод деген сияқты нәрсе жасауымызға болады екен жәнеде тағы да небр нәрсе жасауға соны Ә, қарап енді тексеріп шығайық ал так свеча жасай аламын мен кстати пчелиный соты қалай жасауға болады соны қарау керекеді кстати маған және де а иә кстати мен ойлап тұрғанымдай давайте қазір біз шынмнде пчелиный сотыға барып давайте олардан банкадан банка арқылы мед алып кетейік ал мүмкін мен сол арқылы оларға пчелиный соты жасап бастайтын шығармын так маған ол үшін стекла керек және де стекла арқылы қазір біз өзімізге так қай яқта еді ол бутылочка мінекеий бутылочка алып алдым және де кеттік ал енді біз өзіміздің ә... осы араларға барып қайтайық л аралар енді бізде мына жақтарда болу керек қателеспесем және де ал енді іздеуімізді бастайық ал ойбай мына жақтарда бізде зомбилар жоқ кстати мен анау фермамда зомбилардың еттерін көп көрген жоқпын но если что көрермін мысалы мүмкін мен улучшенный ферма жасармын мобтардың яғни сол фермалар арқылы бізде мықты мықты енді ә, заттар түсуі мүмкін яғни ә, мысалы сол ферма арқылы енді тез шығады заттар бірақ особо қатты пайда әкелмейді енді ол нәрселер е потому что маған қатты ол қажет емес но все таки енді анау фермада жарайды сияқты себебі бізге қатты енді керек емес осындай порох деген сияқты нәрселерді ну енді тинтимен -ті не істейміз біз енді троллить етпесек енді біреуді но пока что менің қасымда қазір ешкім какой адам жоқ сондықтан да ә, пока поэтому біз ондайды істемейтін шығармыз также достар біздің discoрт серверімізге кіріп кетуіңізге болады оның ішінде біз сіздермен бірге ну кейде мен ойлап тұрмын ойын ойнайтын шығармын мүмкін сіздер менің видеома түсіп қалуымыз мүмкін сіздер достар иә барлығы мүмкін иә кстати маған кстати бір чувак керек еді бірге ойнайтын майнкрафтты но бірақ енді ондай адамдар жоқ әзірше енді и короче енді сөйтеміз ғой иә пока өзіміз ойнаймыз енді майнкрафты но бірақ в общем иә көреміз иә дискордтың ішіне кіріп кетіңіздер на всякий случай мүмкін ойнап қалармыз да бірге иә бәрі возможно бәрі мүмкін мысалы мүмкін емес дегенді айтпау керек мүмкін барлығы и және де давай енді біз мысалы нанды жеп мынау осындай күшті күшті әдемі әдемі өздері қайсысы менің қайда подзорный трубам труба арқылы қарай қарай қал әнекей дельфин че там қалайсың Дельфин дельфинмен қазір ойнауға болады кстати бар ғой ну бізге ол қажет емес давайте қазір біз кстати оның үшіндегі шахтаға кіріп бастайық мн мынндастати шахта бар екен бізде және де блин ына черепаховый панерь ма біз, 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 біз мына жақта дұрыс алмаймыз де мысалы но ол чте то дұрыс мене шықпайды иә себебі менде пансер жоқ екен ладно давай қазір мен килл жасап жіберейін а то мен че то ернемін ана жаққа дейін бару баруға және де ал кеттік ал мына жақтарда бізде бір изменениялар жоқ па жоқ біз ештеңе жасай алмаймыз да қазір пока что иә пока что біз ештеңе жасай алмаймыз а жасай аламыз во все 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 жиырма алтыншы уровеньге жеттім давай лучше зачарованиемен айналысайық иә шыныменде так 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 мен уже нормальный уровень жеттім лазури толптыр, қорқпау қорықпау болады все кетті ал давай зачарованиемізды бастай қал. алмазный кирка арқылы мен қазір зачарование жасаймын ал так ә, прочность эффективность ә, так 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 аха так мен ойлап тұрғаным қазір эффективность бір осын жасаймын ба деп ойлап тұрмын давайте осын жасайық ал және де эффективность бір дегенде берді так окей okay. эффективность бергер біз өзімізге жасатып алдық ал және де бізде мына жақтарда не бар екен пронзающая стрела деген сияқты нәрсе бар екен және де давайте со пронзающая стрела дегенді жасап жіберейік так арбалет все пронзающая стрела деген бар екен яғни ол бізде походу не так ал білмедім ал пронзающая стрела деген бізде не екен ну ладно көрерім сал позорный труба арқылы біремер сау боламал ма жоқ болмайды екен окей окей Опана, мынау бізде не тағы ше Шол, шелковой касания, базар жоқ бізге осындай шықып тұр ма неге алмазный кирка шыққан жоқ ол нәрсе Ой, бай. окей түсінікті достар так давайте біз кстати өзіміздің арбалетіміздыі өзгертіп па арбалет хиро деп қояйын да арбалет хиро деп или давай просто хиро деп қояйын просто герой құсап дейсін, да Все, Hero деген сияқты арбалет жасап И және давайте индекс мне мына жақтарда Не жасау ат ол Опа, пронзающий стрела 10 ғой, да? Ну, индекс кстати, прикольный все Также давайте меня қазір өзіме перо арқылы Стрелы расстояния индивидом но он первый шаг, но по сути, по сути, по сути, по сути, по сути, без геона казар добыть эту волгу блада. Так, ну ладно, меня на попробуем, куримся. А также мы давай костный мука раз обжирим, без то по сути, достаточно костьтар бар және ағашы я, ағашы етін мен де ағаш егейік ал иә ағаш егетін шығармын менде мына жақта ағаштар толып тұр жалпы сажнец акации деген бар а, так аха бізде мына жақтарда походу тикстуря өзгеріп тастаған сияқты да новая версияларда иә мен соны қазір кстати замечать етіп жатырмын или ол бұрыннан бері сондай болды ма походу ол аздап енді сероватый болған сияқты мына жақта ол более насыщенный болып көрініп тұр и кстати ия ол өте керемет иә осындай обновление болып тұрғанына сажнец акаци алып алайық және де Так, не варкин без дем нехтарда, алты изумруд пар. Кстати, вуси керемет то стар, шайни де, ман нехтарда, так да без дем не варкин. Ой, бай, аз, аз колк, а сколк толп туркин го без да. нехтарда. конечно, мен казыр бір басқа болсын, бір ағаш бар ма без дем нехтарда. Безе, походу, басқа шоқ сяқты автор. А, гри... а грибосвет, кстати, бар Грибосвет Аркло не рисовал, кстати. Так, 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 мешок рисовал я. Мешок, дейсін, да? Так, Mm -hmm, так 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 тексеріп жіберейік мына жақта бізде көп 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 Аа, нәрселер бар яғни свеча жасап алу керек еді свеча да прикольный нәрсе тоже походу новый нәрсе сияқты да қателеспесем солай дейсің ғой также давайте біз қазір өзімізге так файклдар аз кстати бізде мына жақтарда факел тол, алайық толтырып толтырып жасап алайық және душ бар екен кстати бізде прикольный нәрсе иә окей уголь факел и кеттік ал өзіміздің сапарымызға так факелді салып алдым давайте қазір біз осветить дейді қой кей кейбір жерлерді себебі ол бізде жүті қаранғы қараңғы болып тұр екен и қай жерлер бар екен бізде осветить ететін также давайте мен қазір өзім біз... блин мен лопата кеттім ба ай Ай айбай лана. так факелді мына жаққа салып қояйық Так также мына жаққа да солай Мне когда солай, мы то эль, железный ферм, мы сейчас шум саватеркин. Мену уже валян, дал полный перезагрузить Тюрик Шарде. Но пока что перезагрузить и пью Давайте, ладно, давай нам бар, за тартал лайк. Не было отрыва земля отрыва. Пока что все окей. Так. А, железный ферму с Тиксер Шайгал. Железный ферму с кстати, базаржок по повод то Окей, okay. ой, бай, не еще железо только на тех тордаем. У меня пока мы чего то вот ранда. У куб железо беркут не тех, то не ищешь стак просто вот надо, ё Так, бер стак, так стак, уж так, тут стак, без стак, почти алты стак железо. Сто без дим на да я, yeah? я, yeah, а почти алта или без стак по, короче, сто. Ну, в общем, окей. Okay. ойбай ана жақта тағы да бір железный голем шығайын деп жатыр мықты керемет кстати ема біздің железный фермасыз өте күшті өте көп железо бар енді бізде мына жақтарда талба талпа железно мына жаққ алсақ болады жалпы дефицит көрмейміз деймін ба железоны әйтеуір так заколоченный не обсидиан кстати обсидиан арқылы бізге кстати өзіміздің порталымызды улучшить етуге болады яғни үлкейтуге болады осынлай әдемі болып тұрсын деп и окей бутылка енді окей ладно пока что оны мына жаққа салып қояйын мен әлі медтар тапқан жоқпын ол үшін маған бір как обычный измеренияға бару керек бъемға незер кварц арқылы мен не жасауыам болады кстати незер кварц арқылы бірдеңе жасап жіберейік па так кварцевый блок жасауға болады но ол пока маған әзірше қажет емес себебі мен білмеймін енді ол чисто украшение арқылы керек болып қалуы мүмкін ол блоктар но давайте қазір біз кстати өзіміздің жаңадан шыққан киркамызды тексеріп шығайық а иә мен кстати өзіме қазір бана лопата жасаймын ба деп ойлап отырдым ғой или хотя ол менде мына жақтарда бар сондықтан да кеттік ал шелковый касанияға кстати зачаровывать етіп қою керек еді оны онда ол вообще мықты болып кетеді иә шынымде яғни біз оны дерндарды чисто бар ғой без этого ала беруімізге болады мысалы вообще дернді ала аламыз иә сол мықты шынымды айтсам ладно давай қазір біз мына жақтарда не істейміз так мына жақтарды былай қойып қояйық так окей окей так бір какой то мобтың дыбысы шығып жатқан сияқты такое чусто бар ғой так окей окей аха нам былай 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 егеміз мынаны былай былай егеміз же самое Ага. так біреу екеу еще төртеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеміз сегізтааспан аумин деп сөйлеп кетсем да ой не ой, ойбай на жақтардың бәрі қараңғы болып кетті е мынаның бәрін, бәрін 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 задавить етіп тастады прям ойбай мыналарды қараңдар Нарды енді прикольно болып кстати барлығы также давайте біз на пшеница керек емес керек емес семенна пшеницы барлығын мына жаққа салып қояйық ағаш егейік ағашты енді қай еуге болатынын но наверное мына жаққа үлкен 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 бай, шықпайтын сияқты походу ну ладно ну в общем ладно енді осыдан мен осы өлімді қайта жүріп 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 жүрді но бірақ қызықты болды иә қызық болды да достым назып жібер ал жақсы жарайды онда сіздермен болған мен эндерсон достар үлкен рахмет достар бізді қолдап жатырғандарыңызға. ал жарайды сау Пәу!